Кайсы елге саяхатка бармаяк, албетте онын бейк сулу өзгеше ұсылда бой көтерген ымаратлары, мәдени демалу орлары, абат көшелері ядымызда қалады. Сонықтанда президентіміздің басламасы менен тарау уәкілері пайтақтымыздың келешектегі жаңа келбетін соңғы заманауи архитектуралық дизайнде және де шырайлы көрініске келтіру мақсатында бірқатар жобаларды істеп шықты. Һәм бұл бойынша жұмыслар пайтақтымыз бойлап басылып жіберілді. Жойбар шеңберінде Нөкіс қаласындағы Ыстықлал балалар демалу орайында 34 гектар майданда, Өзбекстан гузары бойында 24 гектарда, һәм Достық каналы бойында 28 гектарлық жер майдаларында үлкен құрылыс жұмыслары алып барылып, заманауи көрініске келтіріліп, қызмет көрсетуші мәдени демалу орындары шүлкіместірілуі нәзерде тұтылған. Бұл жұмыстардың жедел түрде алып барылуын дәлелдеу мақсатында арнаулы іші топар түзілді. Бүгінгі күнде Ташкент қаласынан келген құрылысшылар мен бірге Өзбекстан гузары бойындағы көп қабатлы тұрақ жайлардың сыртқы фасадлары боялып, атраплары абаданластырылып, пиадалар жүретін жолларда оңлау жұмыслары алып барылып жатыр. Әтварлысы көзі азы майыплау болған инсанлардың көшелерде әрекетлену ұшында қолайлықлар жаратылады. Қазіргі күнде көп қабатлы тұрақ жайлардың сыртқы фасад бөлеклеріне әр түрлі іреңдеуі бояу беру жұмыслары алып барылып жатыр бүгінгі күнде. Кейіннен басқа да мына пиадалар жолақшаларына қазіргі заманауи типтегі бұрышат тілер басылып жатыр. Өзіміздің Ташкенттің құрылысшылары һәм өзіміздің құрылысшылармен біргелікте тәжірибе алмасу сипатында да болып жатыр бұл жұмыстар. Достық каналының бойында да жұмыстар ірежелестірілмекте бүгінгі күнде. Қандай қазіргі заманауи типтегі жұмыстар істелуі, мына Ыстықлал паркімізде де жұмыстар қазіргі уақытта планластырылып жатыр. Қандай типте істеледігі һәммесі көріліп шығылып жатыр. Қазір архитектуралары басқа да тараулар менен біргелікте. Соның барлығының артуында құрылысшыларға жаратылған имканиаттан бір өз алдына. Құрылысшыларға жаратылған имканиаттар қандай? Құрылысшыларға жаратылған имканиаттар Нөкіс қаласында жайласқан бірінші лицейдің жатақханасы құрылысшыларға су жатақханаға жайғастырылды. Ысы, су неменен бәріменен тәмінленді. Түскі ауқатлануына шертеклерді әкеп құрып, навеслерді әкеп құрып жатырмыз қазір. Қазір істеп жатырған жұмыстар Нөкістің көркіне көрік, шырайына шырай қосу басланып жатыр. Құдай қаласа осы жұмыстарымыз бір нәтижелі шыққаннан кейін Нөкіс қаласының басқа да Құдай қаласа көшелерінде бұл жұмыстарды алып барамыз. Архитектор, дизайнер һәм құрылысшылар әрбір іске тұбар менен қарап, қаламыздың гүзал көрініске үйе болу үшін минет етіп атырғалығы бізді қуандырды. Келген мемалар бой көтерген ымаратларға қарап, Қарақалпақ диярына келгенлігін сезінуі керек дейді Нөкіс қаласы бас архитекторы Әбдірахым Мінажып. Реңлерді таңлауда да әрбір міллеттің өзінің менталитетіне тән нағыслар болады, реңлер болады. Соған да тұбар аударып атырсылар ма? Дұрыс айттыңыз, ал сол нағысылардан енді біздер өздеріміз Нөкіс қаласы әкімі архитектура бөлімінен біздер өзіміз ұсынысымыз бердік. Милли колоритіміз сахра шөлдерінде болғандығы себепті реңлерді соған байланыстырған алда өзіміздің колоритімізден келіп шығып сол реңлерді беруді ұсыныс қылдық. Енді бұл істеліп жатқан құрылыс жұмыстары бұл халқымызға жылдар дауамында қызмет ететіндей дәрежеде істеуді әмелге асырып жатырмыз. Тарихыңды баян етсем Нөксім, табалмайман сұлу сөздің төгісін деп шайыр жырлағанындай. Пайтақтымыздың келешекте сондай заманауи көрініске ие болуы, халқымыздың жарқын келешекке болған сенімін арттырады, алға қарай талпындырады.